12 жасқа толған балаларға арналған. Ел болашағы зейінін ашар зерделі ұрпақ қолында. Эфирде облыстағы білім саласы бойынша бар ақпарат тарататын зерделі оймен тұшымды пікір тоғысқан зерде бағдарламасы оның жүргізушісі мен Айжан Ерланыңыза. Армыс құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламада педагог мәртебесі туралы айтамыз. Студиямызға жайғасқан мейманыңызбен таныс болыңыздар. Ақтөбе жоғары гуманитарлық колледжінің арнайы пән оқытушысы, үздік педагог 2023 байқауының жеңімпазы Гүлсім Наменова, қош келдіңіз. Саламатсыздар, қош келдіңіз. Жақында өткен үздік педагог 2023 байқауының жеңімпазы атанған екенсіз. Дәл осы байқау қалай өтті? Қандай әсер алдыңыз? Педагог мәртебесі туралы заң қабылданғаннан бері жалпы ұстаздардың қызметі мен беделіне қатысты оң өзгерістер байқала бастады. Білікті мамандарды марапаттап, оның ішінен үздіктерді анықтау мақсатында жыл сайын оқу ағарту министрлігі тарапынан үздік педагог сайысы ұйымдастырылады. Бұл үздік педагог сайысы 2012 жылдан бері бастау алып келеді. Бұл педагог мәртебесі туралы заң жалпы педагогтердің беделін арттырды деп толық айта аламын. Бұл үздік педагог сайысы үш кезеңнен тұрады. Бірінші қалалық аудандық, екінші облыстық, республикалық үш кезеңнен тұрады. Демек, сіз барлық үш кезеңінен өтіп, жеңімпаз атандыңыз, иә? Иә. Жалпы бұл байқаудың енді ұстаздардың еңбегінің жемісі деп білеміз ғой, иә? Алғаш осы үздік педагог атанған кезде қандай әсер алдыңыз? Енді үздік педагог сайысына қатысу бұл бір жылдың ғана немесе екі жылдың ғана жетістігі ғана емес, бұл бірнеше жылдың жетістігі. Бұл жалғыз менің ғана жетістігім деп ойламаймын. Колледждің жетістігі, сонымен бірге облыстың жетістігі деп ойлаймын. Жалпы мен еңбек жолымды мектеп саласынан бастадым. Бастауыш сыныпта сабақ бердім 13 жыл бойы. Одан кейін филология факультетін бітіргеннен кейін қазақ тілі және әдебиеті мамандығында жұмыс жасадым. Одан кейін бастауыш білім беру бөлімінің меңгерушісі болып қазірде қызмет атқарамын. Осы енді үздік педагог сайысында жалпы Қазақстан Республикасы ғылым және білім министрлігі тарапынан арнайы бекітілген өзінің үздік педагог атағын беру қағидалары бар. Бұл үздік педагог сайысына қатысу үшін арнайы құжаттар тағайындалу қажет. Яғни электронды форматта бірінші педагог портфолиосы бар. Бұл педагог портфолиосында оқытушының халықаралық, республикалық, облыстық деңгейінде жетістіктері, яғни олимпиадаларға қатысуы, конференцияларға қатысуы, мұғалімнің өткізген семинары, фестиваль, педагогикалық оқулар, сонымен бірге оқытушының озық тәжірибесін тарату мақсатында оқу әдістемелік кешендері, авторлық бағдарламалары енуі қажет. Сонымен бірге оқытушы «Мен және қоғам» деген 5 минуттық бейнеролик дайындау қажет озық тәжірибені тарату мақсатында. Ал егер де мектепке дейінгі тәрбие бөлімі болатын болса, оларға 7 минуттық сабақ дайындау керек видеосын. 7 минуттық сабақтың видеосын мектеп және кәсіптік техникалық колледждерге 15 минуттық видеосабақты дайындау қажет. Сонымен бірге министрдің өздерінің берілген тақырыптары болады. Сол тақырыпқа байланысты 500 сөзден аспайтын эссе дайындалу қажет. Сонымен бірге оның ішінде жалғыз оқытушылардың емес, оқушылардың да жетістіктері халықаралық, республикалық, облыстық жетістіктері болуы қажет. Жалпы енді бұл педагогқа қойылатын дәстүрлі сұрақ қой, ұстаздық жолға келуіңізге не түрткі болды? Ұстаздық жолыма келуім ең бірінші өзім зиялы отбасынан шықтым. Менің анам да әкем де мұғалім болды. Анам бастауыш маманы болса, әкем қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі болды. Бұл екеуінің де мамандығын алдым. Бірінші Құдайберген Жұбанов атындағы педагогикалық институтында пимно факультетін бітірдім. Одан кейін филология факультетін бітіріп, екеуінің де мамандығын алып, осы білім саласында жұмыс жасап келемін.
қазіргі таңда енді жаңа педагог мәртебесіне ерекше көңіл бөлінді деп айтып жатырсыз ғой. Ал расында іс жүзінде ол қаншалықты жүзеге асып жатыр? Қазіргі таңда шәкірт тарапынан ұстазға қандай құрмет көрсетіледі? Жалпы шәкірт пен ұстаздың арасында қандай қарым-қатынас болу керек? Мысалға біз ұстазын кез келген мектептің білім ордасының жүрегі дейміз, шәкірт жүрегінен орын табар ұстаз деп ерекше сондай бір құрметпен айтамыз. Дұрыс айтасыз. Педагог пен оқушының арасында, яғни байланыс болу қажет, тығыз байланыс болу қажет. Біріншіден, қазіргі кезде мұғалімдердің арасындағы ең негізгі мәселе бұл цифрлық сауаттылық. 21-ші ғасыр қазіргі кезде ақпараттық технология мен ғылымның дамыған заманы дейді ғой. Сондықтан да цифрлық сауаттылық қажет. Кез келген мұғалім өзінің каналын ашып, қазіргі кезде өзіне оқушыларды және мұғалімдерді тарту мақсатында аудитория жинау қажет. Сонымен бірге мұғалім заман ағымына байланысты үздіксіз ізденуі қажет. Оқытушының ең негізгі міндеті, яғни ұрпақ тәрбиелеу. Сол ұрпақ тәрбиелеу мақсатында оқушының жүрегіне жол таба білуі керек. Яғни оқушының пәнді жақсы көруге ынтасын арттыру қажет. Сонымен бірге оқушының кез келген жеке жетістіктерін, оның талантын ашуы қажет. Қазіргі таңда енді өзіңіз колледжде қызмет етесіз, колледжде болашақ мамандар қалай даярланады? Болашақ мамандарға байланысты, қазір кезде біздер Ақтөбе жоғары гуманитарлық колледжі осы бейініне байланысты білім беру педагогикасы мен әдістемесі мамандығына байланысты оқу жұмыс жоспарын тағайындап жатырмыз. Бұл оқу жұмыс жоспары, яғни қазіргі кездегі соңғы кездері техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарындағы академиялық дербестікке көшу өзекті мәселе болып отыр. Соған байланысты, мысалы, біздің колледждегі балабақша және бастауыш білім беру мамандығына байланысты, негізгі орта білім беру мамандығына байланысты үлгілік оқу жоспарлары әлеуметтік серіктестермен бірлесе отырып оқу жұмыс жоспарланып жатыр. Оның ішінде, мысалы, жалпы білім беретін мектеп, балабақша, шағын жинақталған мектептердің үлгілік оқу бағдарламасымен сәйкес жоспарланып отыр. Мысалы, айта кететін болсақ, дәлірек айтсақ, білім беру педагогикасы мен әдістемесі мамандығында бірінші курстың бірінші семестрінде болашақ мамандыққа деген кіріспе ретінде, яғни оқытушының, мұғалімнің мектепке келген кездегі мектептің ішкі қағидаты, талабы қандай болу керек, және мамандыққа деген өзінің жас ерекшелігіне байланысты кіріспе ретінде оқытылады. Әрі қарай келесі семестрлерде екінші, үшінші, төртінші курстарда бірінші, екінші, үшінші, төртінші сыныптардың жалпы барлық пәндерінің оқытылу теориясы мен мазмұнын және әдістемесін толық меңгереді. Бұл кезде қазіргі таңда барлық салада сапалы мамандар сұранысқа ие болып отыр. Сондықтан да біздер сапалы және білікті маман шығару үшін осындай тиімді оқу жоспарын жүзеге асырғымыз келеді. Және бұл жоспардың тағы да бір ерекшелігі демо-емтихан. Яғни кез келген курстың соңында студенттер демонстрациялы емтихан тапсырады. Бұл демонстрациялы емтихан World Skills талаптарына сәйкес, World Skills стандарттарына сәйкес жоспарланды. Әр курстың соңында, яғни студент өзінің мамандығына байланысты, әр пәнге байланысты демонстрациялы емтихан кезінде сабақ беріп, өзінің сабақты қалай құру керек, қалай жоспарлау керек, қалай сабақты беру керек, сабақтың кезінде қандай әдістерді қолдану керек, қалай бағалау керек, соның барлығын осы демонстрациялық емтихан кезінде көрсете біледі. Сонымен бірге, бұл тағы да жоспардың ең бір ерекшелігі дуальды оқытудың тиімділігі. Жаңа айтып өткенде әлеуметтік серіктестермен бірлесе отырып, бұл дуальды оқыту, яғни теория мен практика екеуі бірге жүреді. Практика барысында, яғни кез келген өндіріс алаңдарында өткізуге болады. Бұл кез келген жаңа өндіріс алаңдарында, мысалы, практика барысында студенттер тек қана сабақ беріп қана қоймай, күнтізбелік тақырыптық жоспар, сонымен бірге қысқа мерзімді жоспар, ұзақ мерзімді жоспарды қалай құру керек, және критериалды бағалау
мысалы, қазірді мектепте айтып жатыр, бұжыбы, тұржыбы деп, яғни 90-дық жиынтық бағалауды қалай құру керек, оның тапсырмаларын қалай құрастыру керек деген сияқты. Сонымен бірге қазірде барлығы электронды форматта білім класс журналын қалай толтыру қажет. Соның барлығын практика барысында оқушы үйреніп шығады. Жалпы қазіргі таңда жастардың мектеп бітіргеннен кейін талапкерлердің гуманитарлық салаға, білімге деген қызығушылығы қандай осы гуманитарлық ғылымға? Гуманитарлық ғылымға деген саласы өте жоғары, себебі қазіргі кезде мұғалімдерге қойылып отырған талап өте жоғары. Осы талапқа сәйкес білім беру мазмұнына, яғни заман талабына сәйкес әр мұғалім өзінің теориясын және практикалық жүзінде де, теория жүзінде де өзінің ізденіспен, әрқашан шыдамдылықпен қамтамасыз етіп отыру керек. Техникалық кәсіптік білім беру ұйымдарының білім сапасына тоқталсақ, қазіргі таңда қандай деңгейде, жалпы білім сапасына әсер ететін негізгі факторларға тоқталсақ? Білім сапасына байланысты айтатын болсақ, яғни оқушылардың бұл кезде ең бірінші мұғалімге қойылатын талап, яғни оқушылардың білім сапасы. Білім сапасы болу үшін, жаңа айтып өткендей, мұғалім жан-жақты болуға жет. Жаңа цифрлық сауаттылық деп отырмыз ғой. Цифрландыру мәселесін алға қоюға жет. Сонымен бірге креативті болуға жет мұғалім, жан-жақты болуға жет. Осы талаптардың барлығы, яғни мұғалімді әмбебап болуды талап етеді, яғни оқушының жүрегіне жол таба білу қажет. Ал осы техникалық кәсіптік білім беру ұйымдарының маңызы туралы айтсақ, дәл осы ұйымдардың маңызы? Кәсіптік техникалық білім берудің маңызы, енді бұл маман дайындайды ғой. Мектепке қарағанда маман дайындайды, сондықтан маман дайындау үшін ең негізгі мәселе осы бастауыш білім беру педагогикасы мен әдістемесі мамандығындағы ең маңызды мәселе әдістемелік жағынан жақсы білу. Яғни кез келген пәнді бірінші, екінші, жаңа айтып өткен үшінші, төртінші кластардың барлық студент курсты аяқтаған кезде, осы колледжді аяқтаған кезде барлық пәннің оқытылу теориясы мен әдістемесін біліп шығуы қажет. Ең маңызды мәселе сол. Сіздің үздік педагог ретінде педагогикалық ұстанымыңыз қандай? Педагогикалық ұстанымым сабақ негізінде ең бірінші заман ағымына сай жан-жақты даму және алға қойған мақсат арқылы нәтижеге қол жеткізу. Яғни жаңа айтып отырғанда үздік педагогқа қатысу кезінде алдыма яғни мақсат қойдым, сол мақсат арқылы әрекет еттім, әрекет арқылы жетістікке жеттім. Қазіргі таңда енді мына 21-ші ғасыр ақпарат майданы дейміз, жастардың, студенттердің түрлі мысалға әлеуметтік желілер бар, білім аларда да түрлі осындай желілерден қарайды деген сияқты. Осы тұста жаңағы ұстаз кез келген педагогты, жаңағы оқушының, шәкірттің, студенттің назарын өзіне қарату үшін әрекет етеді. Осы тұста педагог қалай еңбектенуі керек, сол шәкіртті өзіне қаратуда, оған жаңағы дұрыс бағыт-бағдар беруде. Қазіргі таңда енді ақпарат майданы болғаннан кейін көбіне жаңағы кез келген студент болсын қолында гаджет бар, телефон, соған жүгінеді көбіне, соған жаңағы көбіне сенім артады деген секілді. Осы негізде Ақтөбе жоғары гуманитарлық колледжі жалпы жаңа ақпараттық құрылғылармен, яғни біздің колледжде барлық интерактивті тақта жалпы бар, барлық кабинеттерде жабдықталған. Яғни оқушыларға бұл үлкен көмегін тигізеді, үлкен мүмкіндік береді. Кез келген уақытта интерактивті тақта арқылы, яғни оқушы өзінің керек деген нәрсесін, яғни интернет желісінен ала алады, немесе жаңағы инновациялық технологиялық әдістерді қолдана алады. Және сонымен бірге кез келген студентке колледжде ноутбук беріледі, яғни сабақта, мысалы, 25 студент отыра ма, 25 студенттің барлығы ноутбукпен қолдана алады. Жалпы қазіргі таңда колледжде қандай мамандықтар дайындалады, соны айта өтсеңіз? Колледжде енді бастауыш білім беру педагогикасы және әдістемесі мамандығы, мектепке дейінгі орта білім беру, мектепке дейінгі және тәрбие мамандығы, саз бөлімі, негізгі орта білім беру мамандығы, кітапхана мамандығы бар. Сіз секілді ұстаздық жолды таңдаған шәкірттеріңізге, студенттеріңізге қалай бағыт-бағдар бересіз? Үздік ұстаз болу үшін әрине ең бірінші кез келген салада өзінің мамандығын сүю қажет. Егер де
өзінің мамандығын сүймесе, оған шабыт келмесе, оның кез келген жетістікке жету қиынға соғады. Сол үшін өзінің мамандығын ерекше сүйу қажет. Біріншіден оқушыларды сүйу қажет, яғни оқушылардың жүрегіне жол таба білу деп отырмыз жаңа айтып өткендей. Сол мақсатта. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы дейді. Ұстазға артылатын жүк көп, ол білім берумен қатар тәрбие беруде де үлкен ұстаздың рөлі маңызы зор. Осы тұста тәрбие туралы жалпы кез келген шәкірттің бойына ізгі тәрбиені сіңіруде қалай еңбектенуіміз керек, әсіресе қазіргі қоғамда? Қазіргі қоғамда енді оқу тәрбие жұмысы барлық жерде жүргізіліп отырады, яғни колледжде, яғни тәрбие жұмысы арқылы саналы тәртіп ең бірінші берілетін, яғни жаңа айтып өткендей ең бірінші тәртіп бірінші рөлде. Яғни бұл тәрбие жұмысына байланысты жаңағыдай оқушылардың өзінің құқығын қорғау біріншіден, екіншіден саналы тәрбие беру, яғни саналы тәрбие беру кезінде бұл ата-аналармен де бірге жұмыс қарым-қатынас болуы қажет. Ата-аналар арқылы оқушылармен тығыз байланыста болу қажет деп ойлаймын. Өзіңіз ұстаз ретінде қазіргі қоғамның өзекті мәселесі, проблемасы деп нені атар едіңіз? Қазіргі қоғамда енді мысалы біздер осы педагогика жөнінен айта кететін болсақ, ұстаз мысалы тек қана бұл сабақты ғана білім беріп қана қоймай, сонымен бірге қоғаммен байланысты болу керек дедік. Жаңа мысалы үздік педагог байқауында міндетті түрде сабақты білім беріп қана қоймай, сонымен бірге қоғаммен байланыс бар ішінде. Мысалы волонтер қызметін атқару, қайырымдылық қорына мүшелік ету, және осы оның ішінде сол мүшелік еткендігі туралы сілтемелердің веб ресурстарда белгіленуі қажет. Ал қазіргі таңда сонда өзіңіз тіл маманысыз, қазіргі таңда студенттердің, жастардың тілге деген құрметі қандай? Өзіңіз педагог ретінде, тіл маманы ретінде жеке пікіріңіз айтсаңыз болады. Тіл маманы ретінде, яғни бұл қазақ тілге деген сүйіспеншілігі арттыру қажет, яғни тілге деген сүйіспеншілігі, яғни қазақ тілінде сөйлеу ең бірінші. Ең негізгі. Қазіргі таңда үш тілділік дейміз, көбіне орыс тілге, ағылшын тіліне басым беріп жатады. Ал расында шынымен де осы ана тілге деген құрметті қалай арттырамыз? Ана тілге деген құрметті, яғни ең бірінші әркім, әр мұғалім бірінші өзінен бастау қажет, яғни кез келген уақытта, кез келген қоғамдық орында болсын, қазақша сөйлеу қажет. Қазақ тілге деген құрметті әрі қарай қалыптастыру негізінде ұлттық құндылықтарды меңгеру қажет деп ойлаймын. Енді жаңағы ұстаздар, болашақ мамандар сіздерде дайындалады, жалпы жас мамандарға айтар кеңесіңіз болса? Жас мамандарға айтар кеңесім, үздік педагогқа қатысу үшін тек қана мойымай, іздену қажет, табандылық қажет, бір орында тұрып қалмай жаңағыдай инновациялық технологияларды меңгеру қажет, цифрлық сауаттылық қажет деп ойлаймын. Және шаршамау қажет. Осындай байқаулардың маңызы қандай? Бұл үздік педагогтың маңызы, яғни жаңа педагог жылда тесттен өтеді ғой. Сол тесттен өткен кезде бұл статус үлкен мәртебе болып саналады. Ұстазға қойылатын талаптарға тоқталсақ, сіздің өзіңіз жеке пікір ретінде айтарыңыз бар ма? Ұстаз қандай болу керек? Қалыптасқан осы бірнеше жылдық тәжірибеңіз негізінде. Ұстаз жалпы шығармашылықпен айналысу қажет. Біріншіден шығармашылықта дамыта алатын тұлға болу қажет. Екіншіден инновациялық технологияларды меңгеру қажет. Цифрлық сауаттылықты меңгеру қажет. Сонымен бірге жаңа айтып отырмыз, 45 минуттық немесе 90 минуттық сабақ беріп қана қоймай, оқушылардың яғни жеке қабілеттерін тану қажет деп ойлаймын. Оқушылардың жеке қабілеттерін танудағы олардың талантын ашу қажет деп ойлаймын. Колледждегі білім бағдарламасына тоқтала кетсек, осы тұста студенттердің жалпы білім алудан бөлек шығармашылық қабілеттерін дамытуда қалай жұмыстанасыздар? Бос уақыттарында әрине шаралар ұйымдастырып тұрады. Кез келген бізде 6 бөлім бар. Сол 6 бөлім бастауыш білім беру бөлімі бойынша мысалы оқу тәрбие жұмыстары шаралар, сыныптан тыс шаралар өткізіледі, дебат өткізіледі. Сонымен бірге сыныптан тыс шаралар әртүрлі, мысалы
әр мерам кезінде өзінің жеке өткізіліп отырады, және құқықтық нормаларға байланысты, нормативті құжаттарға байланысты. Сонымен бірге кітап оқу қазірде ең бірінші мәселе оқуға құштар. Колледж деген мақсатта үнемі осы оқуға құштар, яғни кітапты тану мақсатында көбірек бізде әрбе сағаттары, сыныптан шаралар өткізіліп отырады. Үштік одақ дейміз ғой, мына ұстаз, ата-ана, оқушы, шәкірт, студенттің арасындағы қарым-қатынасқа тоқталсақ, осы үштік одақтың арасындағы балансты қалай сақтаймыз? Колледж, яғни оқытушы, ата-ана ретінде, ынтымақтастық ретінде біздер үнемі ата-аналар жиналысын өткізіп тұрамыз. Яғни ата-аналар комитетін құру мақсатында ата-аналармен бірге қарым-қатынасты үнемі тығыз байланыстырамыз. Ал енді ұстаздық жолыңызға тағы бір тоқталсақ, ең алғашқы ұстаздық жолыңызда қайдан бастадыңыз? Бастауыш мектепте жұмыс жасадым ең бірінші. Одан кейінгі, яғни бастауыш мектепте жұмыс жасадым. Бұл бастауыш мектепте 12 жылдықта жұмыс жасадым. Одан кейін экспериментальный класста жұмыс жасадым. Экспериментальный класс кезінде, мысалы, бірінші 1, 2, 3, 4-ші класс болып есептеледі ғой. Экспериментальный класс кезінде біз 3 жылдық оқуды оқыған болатынбыз. Бұл ерекшелік мындағы, яғни 4 жылдық бастауыш мектепті біздер 3 жылда аяқтаған болатынбыз. Және 12 жылдық орта білім беру көшінде де жұмыс жасадым, яғни бастауышта. Одан кейінгі жаңа филология факультетін бітіргеннен кейін қазақ тілі әдебиеті мамандығы бойынша колледжде жұмыс жасап келемін. Ұстаз әділ болу керек деген бір сөз бар екен, иә? Жалпы осы кез келген ұстазы жақсының ұстанымы жақсы дейді, кез келген шәкіртке бағыт-бағдар беруде ұстаздың рөлі зор ғой. Осы тұста кез келген ұстаз өзінің шәкіртін болашақ өзінің ізін жалғар шәкіртті тәрбиелеуде қалай еңбектену керек? Жалпы ұлт кемеңгерлігін, ұлт болмысын бойына сіңірген осындай бір болашақ ұрпақты қалай тәрбиелеп шығамыз? Енді қазіргі жаһандану дәуірінде қойылатын талап өте жоғары, деп жаңа айтып өткендей, қазіргі заманның талаптары әрқашан талаптары мен үрдістеріне сай болуымыз қажет. Ұстаздық ету бұл оңай жол емес. Өзінің уақытын аямай, өзгенің уақытын бағалайтын, бақытпен санаспайтын, бақытынан адаспайтын, яғни ұстаздық ете білу бұл ерлік деп саналады. Ұстаздар, кейбір мамандар ұстазға артылатын жүк көп дейді. Дәл осы тұста жас мамандар осы жолды таңдарда қорқып қалмай ма? Дәл осы жауапкершіліктен қашып. Ұстаздық маманды таңдауда әсіресе көп деп айталам. Ұстаздық мамандықты таңдау қазіргі кезде, яғни ұстаз мәртебесін көтеріп, педагог мәртебесі туралы заң шықты ғой. Соған байланысты қазірде педагог мәртебесі туралы заңға байланысты біраз мәселелер шектеу қойылды. Мысалы, лауазымдар, қандай да бір тұлғалардың осы мектеп саласына байланысты, білім саласына байланысты кедергі келтірмеуіне шектеу қойылды деп айтамыз. Сондықтан, яғни ұстаздық жолға сұраныс көп деп айта аламын. Яғни осы саланы таңдайтын жастар көп, иә? Ал жалпы қазіргі таңда осы жастардың білім беру ұйымында студенттердің білімге деген құштарлығы қандай? Білімге деген құштарлығы өте жоғары деп айта аламын. Себебі кез келген мұғалім қазір сабақта инновациялық технологияларды, жаңартылған білім беру мазмұндағы әдістерді қолдана біледі деп ойлаймын. Цифрлық сауаттылықты меңгерген деп ойлаймын. Сонымен бірге мен айтып өткім келеді, Ақтөбе жоғары гуманитарлық колледжінде осы жерде біздің басшымыз Жанар Қуандықовна Әлішеваға рахмет айтқымыз келеді. Мысалы, кез келген халықаралық тағылымадан қазірде шетелге оқытушыларды жіберіп жатыр. Мысалы, Түркияға, Англия, Жапонияға барған оқытушылар бар. Сонымен бірге біздер осы үздік педагог сайысында қатысқан кезде, мысалы, сабақ беру кезінде осы апгрейд 45 минут әдістерін қолдана білдім. Сол апгрейд 45 минут әдістерін қолданудың ең негізгі мақсаты, яғни жаңа курсқа қатысу. Алматы қаласындағы сингапурлық тренердің Лелия Мұхамедчинаның бастауымен болған сол курста қатысқандығының бір жетістігі деп ойлаймын. Демек, ұстаз үнемі ізденісте болу керек, иә? Ал жалпы қазіргі таңда осы студенттердің колледжде жағдайы қалай жасалған, соны айта өтсеңіз, жаңағы шәкіртақы деген сынды ала ма? Студенттердің жағдайына келетін болсақ, шәкіртақы әрине, егер студент
республикалық бюджет бар, және жаңа ақылы группа бар. Осы бюджетті группа мен ақылы группаны екеуінің арасында айырмашылық бар. Әрине, грант дейміз, сол грантта оқушылардың жалпы алатын өздерінің. Дәл осы тұста техникалық кәсіптік білім беру ұйымдардың, педагогтардың біліктілігін арттыруда, оқытушылардың деңгейін арттыруда қаншалықты жағдай жасалған шаралар жүзеге асып жатыр. Мысалға түрлі естіп жатамыз, мұғалімдер, оқытушылар курстарға барады, тренингтерге барады, бұлардың барлығы тегін жүзеге асама қалай? Жаңа біздің Ақтөбе жоғары гуманитарлық колледжінде жаңа айтып өткенде курстарға жіберіліп отыр, жаңа айтып өттім, шетелдерге жіберіліп отыр, барлығы осы колледж тарапынан жіберіліп отыр. Ал дәл осы білім беру ұйымына қабылданатын, сізде педагогтарға қойылатын талапты айта өтсеңіз, білім беру ұйымдарында техникалық кәсіптік білім беру ұйымдарында? Техникалық кәсіптік білім беру ұйымдарына қойылатын талап, жалпы жаңағы айтып өткен заман ағымына сай мұғалім жан-жақты дамудағы мұғалім ретінде маман даярлау. Жас мамандарға айтарыңыз бар ма? Жас мамандарға айтарым, яғни ұстаз, яғни әрқашан бұл ілім мен ізгілікті алға қоятын тұлға, яғни ұлағатты ұрпақ тәрбиелеу аса жауапты үлкен іс деп білемін. Яғни бұл үздік педагог көші жалғассын деп айтамын. Бұл үшін, яғни өзінің мамандығын сүйу қажет, сол мамандықты сүйу негізінде шаршамау, табандылық, ізденімпаздық қажет деп айтамын. Енді жаңа мен өз сөзімде айтып өттім ғой, ұстаз кез келген оқушыны шәкіртті бағалауда әділ болу керек. Мысалға кейбір оқу орындарынан естіп жатамыз, түрлі жағдайлар болып жатады деген секілді. Осы тұста ұстаз бен шәкірттің арасында, сіз бен жаңағы студенттеріңіздің арасында қарым-қатынасқа тоқталсақ, өзіңіздің бір осы бірнеше жылдық тәжірибеңізде есіңізде ерекше қалған жаңағы шәкірттеріңізбен қалған жылы естеліктеріңізде бөлісе өтсеңіз болады. Мысалы, мен айтып өткім келеді, кешегі осы үздік педагог байқауынан жеңімпаз атанған кезде көбінесе жаңағы кәсіподақ, облыстық кәсіподақ және облыстық білім басқармасы сайтқа шығарып жатыр ғой. Соның негізінде мысалы қарапайым комментарий алуға болады. Шынайы пікір жазған бір студент Гүлсім Жұматаевна, менің мұғалімім Гүлсім Жұматаевнадан бес алу, үлкен еңбекпен алу деген мақсаттар жазған. Яғни шынайы пікір деп осын айтам, әділдік деп осын айталам. Мысалы, бесті енді бағаны қою үшін ол бестің өзінің критерийлері бар, е? Ол сабақтан қалмау қажет, және сабақты толық айту қажет, оның әдістемесін толық білу қажет деген сияқты. Соның барлық критерийіне өткеннен кейін барып, ол бестік деген бағанымыз салмен қоямын, яғни әділдік деп осын айтам. Осы тұста өзіңіздің оқуда қолданатын әдіс тәсілдеріңізді айта өтсеңіз. Оқыту тәсілінде қойылатын әдіс тәсілдерім, яғни жаңа айтып өткенде апгрейд 45 минут әдіс тәсілін қолданамын, және сын тұрғысынан ойлауға байланысты тұрғысынан келетін әдіс тәсілдерді айтуға болады. Яғни сабақ барысында әдістерді қолданған кезде жеке жұмыс қазірде қолданылады, жұптық жұмыс, топтық жұмыс және командалық жұмыстарды біріктіріп егер қолданса мұғалім, онда сабақ түрлендіріліп өтеді деп айта аламын. Жаңа өз сөзіңізде дуалды оқыту жүйесі жүзеге асады дедіңіз, осы да тәжірибенің маңызын айта өтекші, болашақ маманды тәрбиелеуде, даярлауда. Дуалды оқытудың жаңа айтып өткенде тиімділігі, яғни дербестікке байланысты деп айттым ғой, академиялық дербестікке көшу негізінде деп айттым. Бұл теория мен практиканы ұштастырудың ең негізгі мақсаты, яғни практика кезінде оқушы немесе студент, яғни жалпы білім беру мекемелерінде, мектептерде, яғни өзінің тәжірибесін осы практика барысында өзінің әдістемесін көрсете біледі. Мысалы, мектепке барған кезде ең бірінші алғашқы аптасында оқушы, яғни мұғалімнің ең бірінші мұғалімді бақылайды. Қалай сабақ береді, яғни артында отырып мұғалімді бақылайды, одан кейін мұғалім студент, яғни сабақ береді. Сабақ берген кезде осы әдістеменің қай сыныпқа келеді, мысалы қай сыныпқа орналаса да сол сыныпта, яғни студент сабақ береді, сол кезде оқушының әдістемелік жағы байқалады. Яғни осы кезде мұғалімнің белгіленген әдіскердің қарап отырған, тексеріп отырған белгіленген әдіскердің, яғни оның жақсылық жағында, кемшілік жағында аңғарып, жетістіктері мен кемшілігін айтып отыруға жетті.
Қабілетсіз бала болмайды, тек оның бойындағы дарының қабілетін көріп, аша білу керек. Бұл тұста ұстаз қалай еңбектену керек? Яғни бұл ұстаз студенттің жаңа жеке жетістіктерін қабылдау, жеке жетістіктерін тану қажет, жан-жақты дамыған жеке тұлғаны тәрбиелеу қажет. Яғни ұлағатты ұрпақ тәрбиелеу бұл күрделі процесс болып табылады. Гуманитарлық салаға қазіргі таңда қаншалықты қолдау көрсетілетін мемлекет тарапынан? Жалпы ғылымға қолдау бар ма? Мемлекет басшысы айтып өткенде, яғни ғылымды қазіргі кезде тиісті ең негізгі мәселе ретінде алып отыр. Яғни кез келген ғылымды тануда оқушылардың мысалы колледжлік болсын, облыстық болсын, халықаралық болсын, республикалық болсын конференцияларға қатысуын айтуға болады, ғылымға байланысты. Жобаларды тану мақсатында, яғни өздерінің зерттеу мақсатын көрсету мақсатында осы конференциялар бізде алға қойылып отыр. Уақытыңызды бөліп арналып сұхбат бергеніңізге алғыс білдірем. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше аман саулықта болыңыздар. Әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.